Сәлем, достар! Бүгін сіздермен асқабақтан кремді сорпа жасаймыз. Өте керемет, дәмі ерекше, ал ең басысы өте пайдалы. Алдымен пияз бен асқабақты қабығын ашып, турап аламыз, сарымсағымызды дайындап қоямыз. Қазанға кісе май мен сары май салып, аздап қыздырамыз. Енді пияз саламыз, кішкене сарғайтып, қорып аламыз. Үстіне сарымсақты езіп саламыз. Пияз сарғайып қорылған соң, үстіне асқабақты салып, және жақсылап қорамыз. Қорылған соң, асқабақтың бетін жауып тұратындай етіп, үстіне су құямыз. Қайнаған соң, дәміне қарай тұз бұрыш саламыз. Сосын бетін жауып, асқабақ піскенше шамамен 20 минуттай қайнатамыз. Асқабақ піскенше сорпамен ішуге қытырлақ нан жасаймыз. Нанды видеода көрсетілгендей майда төрт бұрышты бөліктерге бөлеміз. Турап алған нанға үстіне паприка қосамыз. Прованский травы деген шөптердің жиынтығын қосамыз. Сарымсақты езіп қосамыз. Және тұз, пісте май қосып, жақсылап араластырамыз. Противенге салып, 180 градусқа қойып, 10 минутта дайындап аламыз. Асқабағымыз пісті, оны шанышқымен тексеріп көреміз. Осы кезде үстіне бұрыш себеміз, және тұзын көреміз аз болса, және қосуға болады. Енді қазанды оттан алып, сорпамызды блендердің көмегімен толықта езіп шығамыз. Үстіне 33%-дан жоғары кілегей қосып, жақсылап араластырамыз. Сонымен сорпамыз дайын болады. Міне, асқабақтан кремді сорпамыз дайын болды. Көріп тұрғандарыңыздай, өте оңай, әрі кетсе 30 минутта дайын болады. Дәмі ерекше нәзік, әсіресе қытырлақтан бен ерекше үйлесіп, дәмді болып шықты. Дәл осы рецептпен жасап көріңіздер, сіздерге ұнайтынына сенімдімін. Назарларыңызға рахмет.